Бұл Қазақстандағы тұңғыш цифрлық қала болмақ, яғни қала өмірінің барлық саласы төлемнен бастап көлік жүйесіне дейін цифрлық технологиямен жұмыс істейді. Бұл кәдімгі смарт қала емес, тұтас цифрлық экожүйе. Жобаға Қытайдың Шэньчжэнь технологиясын тұрғызуға қатысқан компания келді. Демек тәжірибесі де айтарлықтай мықты. Бұрынғы Жусан банк ребрендинг жасап, Алатау Сити банк болып өзгерді. Бұл жай ғана атау ауыстыру емес, жаңа қаланың қаржылық жүрегін құрудағы маңызды қадам. Яғни қалаға инвестиция салғысы келетіндер үшін дайын банк пен дайын экожүйе бар. Алматы мен Қонаев арасында Батыс Еуропа, Батыс Қытай дәлізінің бойында аумағы 88 мың гектар жерге 4 ауданнан тұратын заманауи қала концепциясы жасалған. Қытайлық серіктестер құрылысқа тікелей кірісті. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Алатауды жай ғана қала емес, Қазақстанның цифрлық дәуіріндегі символы деп атап өтті. Бұл урбанизм мен технологияны тоғыстыратын платформа. Алатау картадағы жаңа нүктеміз. Бұл Қазақстанды жаңа деңгейге шығаратын трамплинг. Бүгін қазығы қағылса, ертең крандар бой көтереді, ал кейін әлемдік инвесторлар жаңа Дубайды көру үшін Қазақстанға асығатын болады.